Басы дауға қалған Жанқош Тұравовтың жағдайы не болады? Кіммен жекпе-жек өткізейін деп жатыр. Бәрін тарқатып тұрып айтамыз. IBO бойынша әлем чемпионы, WBA Gold чемпионы. Біздің Жанқош Тұравов 28-ден 0 деген рекордты жинап тастаған ғой. Аллаға шүкір, оның 20-сын нокаутпен бәрін жеңіп келе жатыр. Өте идеальный рекордпен келе жатыр. 2009 жылы кәсіпқой мансабын бастаған, 15 жыл уақыт болыпты кәсіпқой рингте жүргенге. Енді әуесқой бокста бокстаспады демесең, атақ тәжірибе деген жетеді. 15 жыл деген оңай емес. Сол аралықтарда қаншама Америкада жекпе-жек, Қазақстанда жекпе-жектерін өткізіп келе жатыр. Енді кеше осы жекпе-жекке шығады дегеннің алдында, осы екі белбеуін қорғайды деген жекпе-жек шығады дегеннің алдында осындай бір жаңалық шықты, яғни қыз зорлады деген. Ол қыз енді өзінің ағынан жарылып айтып жатыр, қанша уақыт бойы үйтті бүйтті ухаживать етіп жүрді, енді міне келіп тағы зорлады деген сияқты. Соның арыз жазбасқа амалым қалмады деген сияқты. Жалпы бұл Америкада, әлемдік нарықтарда, көп елдерде бұл тренд былай келген кезде боксшының танымалдылығын арттыру үшін осылайынан жасайды негізі көбісі. Дәл сол секілді бұл жерде де сондай жағдай болуы мүмкін, бірақ ондай жағдай болсын болмасын, жалпы Жанқоштың алдағы мансабына сәттілік тілейміз. Бұндай жағдай болып жатқан кезде Жанқош одан бейхабар екендігін, келіншегі де барлығы өздерінің ағынан жарылып, тренировкаларын жасап жүргендігін көрсетуде. Ең бастысы жігіттің, яғни Жанқоштың психологиясына кері әсерін тигізіп қалмаса екен. Яғни психологиялық тұрғыда кей жағдайларда әсер етіп қалады бұл нәрселерге. Енді қарсылас та оңай емес. Енді қатты да қиын емес, потому что жазып көргім атын. Гуглдан да ағылшынша, орысша мүлдем ақпарат жоқ арада. Тек бір білетініміз 16 жекпе-жектің 16-сын да нокаутпен жеңіпті ана жігіт. Сол үшін үлкен рахмет оған. Ол жігіттің есімі ертеңгі болатын қарсыласы, яғни 28 қыркүйек күні жекпе-жекке шығады Алматы қаласында. Егер сіздер жекпе-жекті көргілеріңіз келсе, барып Алматы аренаға барып көріңіздер. Тамаша жекпе-жек болатыны сөзсіз. Ол жігіттің есімі Хесус Кария Пинто. Осы жігітпен шығады, сондықтан осы жігіт екеуінің арасында жекпе-жек болады. Жалпы былай қарасаң, Америка үшін жалпы сырттан бір қараған кезде бокс түсінбейтін адам үшін екі жеңілмегендердің арасында жеңіс қой. Екеуі де жеңілмеген, ол бай күшті да. Біреуінің сериясына енді жеңіліс түседі. Ол әрине Пентонның қоржынына түссе екен, себебі Жанқоштың жеңіске жететініне біз кәміл сенімдіміз. Біз бірге жанкүйер боламыз. Сіз де өзіңіздің қолдауларыңыз болатын болса, оның барлығын комментарийға жазыңыздар. Жалпы Жанқош батырымызға біз алдағы уақытта ең маңызды деген 4 титул бар ғой. Сол 4 титулдың кем дегенде біреуін алып, соны бір 5 рет қорғаса, сонымен мансабын аяқтай берсе, шамамен 36-37 жасында 35-те 0 деген рекордпен аяқтаса, біз оған үлкен басымызды иіп рахметімізді айтамыз негізі. Барлық чемпиондар, барлық боксшылар 4 белбеуді алуы шарт емес, барлығы әлем чемпионы болуы да шарт емес негізі. Бірақ Жанқош Тұравов осындай мақсатпен әлем чемпионы боламын деп сол жолда жүріп келе жатыр. Жылына кем дегенде 2 жекпе-жектен өткізіп отырса, ол жанкүйерлердің барлығын қуантатыны сөзсіз. Сондықтан Жанқошқа сәттілік, ал чемпиондық менталитеті бар жігіттеріміз қазақ елінде, қазақ жерінде көбейе берсін.